Сенат минералды тыңайтқыш зауытын салуды қолдат. Жобаны Қазақстан мен Ресей бірлесіп жүзеге асырады. Кен орны Жамбыл облысында орналасқан. Бүгінде фосфаттың 75 миллион тонна қоры бар. 50 жылға жетеді. Өнім жасыл технология әдісімен алынады. Осылайша жылына 1 миллион тоннадан аса аммоний фосфаты тыңайтқышы игеріледі. Бұған дейін өнім импортталып келсе, енді экспорттау мұраты тұр. Бұл агросалаға таптырмас өнім. Сондай-ақ қалдығы да кәдеге жаратылады, яғни гипсі цементке, ал кальций хлориді қыстыгүні жол тазалауға пайдаланылмақ. Құжатқа сай ресейлік компания 1 миллиард доллардан аса инвестиция салады. 80% қазақстандық кадрлар жұмыс істейді. Құрылыс 2024 жылы аяқталу керек. Биыл парламент 104 заң қабылдады. Қабылданған заңдар еліміздің саяси, әлеуметтік-экономикалық орнықты дамуын көздейді. Осы ретте депутаттардың заң шығаруға бастамашы болу белсенділігін ерекше атап өткім келеді. Биыл қабылданған әр төртінші заңға парламент депутаттары бастамашы болды.